Хей, бақтарыңызға сәлем достар, сіздермен мен Ясин. Бүгінгі видеода көріп тұрғандарыңыздай мен Аяз ата болып Еркеназға пранк жасайтын боламын. Иә. Антша кеттік, көп созбай видео бастайық. Антша кеттік. Еркеназ сағындыңыздар ма, достар? Мынау квадроциклмен баратын боламын. Шықпай қалдым мына жерге. Так, кеттік Еркеназға. Дауысымды қазір өзгертіп алайыншы. Сәлем. Дауысымды өзгерте алмайды. Бәрібір. Такс. Қазір. Кім бұл екен? Ева. Ева кім бұл? Қазір кім бұл? Аш, аш көрейін. Ева, Аяз ата қалайсың? Сәлем, Еркеназ. Ева, атың Ева, қалайсың? Мен саған үйіне келдім. Уя! Ойбай. Мені бұл үйге Ясин шақырды. Ева, Ясин. Ясин, Ева, қалай? Анша кеттім, сен үйіне барайын, үйіне кірейін. Подарка бересің бе? Сен оны сосын беремін. Бірінші біз сенімен танысып алайық. Давай, давай. Сен бөлмеңе барайық та, сен бөлмең қаяқта? Жүр, жүріңіз, жүріңіз, қазір, қазір, қазір. Міне, міне, мына. О, елка келіпті ғой. Иә, міне. Вау, күшті екен. Міне, Ева. Бірінші рет көріп тұрмын Аяз атаны. Онда жүр, таппа қайтасың маған. А, болды. Жүр онда. Қақта бөлме? Қай бөлме? А, міне, а. Отырасыз ба? Күшті бөлме, иә. А, міне, міне, қазір. Міне, міне. Вау, мынау бөлме күшті екен. Иә, Кім рахмет. жасады бұны? Бұны ма Ясин? Ясин екеуміз жасағанбыз ғой. А, керемет шығыпты. Ал енді тақпақ айт, мен отыра тұрайын. Қазір. Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр. Тақпақ айтқан балаға соған көпек беріп тұр. Міне, айттым. Молодец. О, рахмет, Ева. Не қалайсың? Мен бе телефон аламын. Қандай телефон? iPhone 17. Давай, беріңіз. Бересіз бе? Иә. О, жақсы ғой. Құтты болсын, iPhone 17. Подарка ұнады ма? Яза, мынау iPhone 17 десеңші. Иә. Ева. Жүріңіз, саған тамақ берейік та. Тамақ. Мен қазір не туалетке шығып қайтайын, иә? Туалетті Давай. көрсетші маған. Жүр, жүр. Қан, туалет қақта? Туалет бар, как көрсетемін. Как күте тұрыңыз. Ева, Аяз ата бірінші рет келіп тұр ғой, иә, бізге. Туалет, туалет, міне мына жақта. А, кіріп қайтайын мен қаш. Ойбай. Ойбай. Еба, Аяз ата бірінші рет келіп тұр ғой. Ема, достар, тамағым ауырып кетті ғой. Ема, ана iPhone 7 Пиндодадан 5 теңгеге заказ бергем, ал негізі істемейді. Ойбай, Пиндода біліп едім ше, Еркеназға iPhone 7 алатын ше. Ема, өтікте туалеттен шыққандай болайыншы. Так. Е, че-то Аяз ата шыққан сияқты көрейікші. Мә, түрін көргім келіп тұр менің. Е, қаяқта анау? А, міне, міне. Ес. О, Аяз ата. Тағы подарка қалайсың ба? Иә, иә, мә, Тағы беріңізші. да, тағы да, тақпақ айтсай онда. Жүр ана бөлмеге. Кеттік. Кеттік ау. Міне. Ал тақпақ айталы. Да, отырыңыз. Аяз ата қандайсыз? 88 шалдайсыз. Өтірік сақал киіп алып, балаларды алдайсыз. Е, не тақпақ мынау, е? Е, жарайды, подарок беремін. Не 5 қалайсың? теңге беріңізші, 5 теңге өзім жете алмай жүрсем 5 теңгеге. Е, қойымшы. Нормально подарок айтсай. Ой. Давай 5 мың теңге беріңізші. 5 мың, бір, У! үш, төрт, бес. Болды. Күте тұрыңыз, қазір келем. Сундугыма салып келем. Әжем берген. Ой, бас істемейді Еркеназ. Еба, бірінші рет. Еба, еба. Әжем берген сундугыма салып қояйыншы. Маған. Ей, ашылсын. Еба, әжем берген сундугыма салып тастайын. Еба. Ақша беріп тұр. Мен қазір туалетке шығып келейін, я. Тағы да ма? Иә, ішім ауырып жатыр. А, болды, болды. Еба. Еба. Так, смотри. Ема, достар, мен қазір өтіріктен жоғалып кетемін да. Сосын Еркеназ көреміз не істейді екен. А, иә, достар, қазір невидимкаға болады. Так. Так, мына солай. Ха-ха-ха. Ü, Өтірік деп. ü, Аяз ата. Аяз атаға қалай? Ей, Аяз атаның че-то дауысы шығып жатыр. Ана жақтан. Туалетте ма? Еба. Достар, мен өтіріктен өзім барып келейін да. Достар, мен өзіме айналып. Қазір, ей, мынау кім, ей? Е, сәлем, Еркеназ. Қашан келдің? Жаңа? Жаңа келдім. Ойбай, кеше келген ғой мен. Аяз ата қаяқта? Аяз ата че-то туалетте жоқ болып кетті ғой. А, көріп келейік та онда. Қазір. Е, аяз ата жоқ қой. Білмеймін әйтеуір. Дауысы шықты. Ү деп ше. Еркеназ, бұл аяз ата негізі мен ғой, пранк. Ей, ей. Сонан iPhone 17. Китайский ол Пиндуодуода заказ беріп 500 теңгеге. Қосып көрсей. Ей, мынау қосылмайды. Ей. Қашты, достар. Анау бека.